Орал қаласында жылдамдықты шамадан тыс асырып, жол қозғалысының қауіпсіздігін қамтамасыз етпеген жүргізуші ұсталды. Патрульдік полиция қызметкерлері жүгенсіз жүргізушінің әрекетін бейнебақылау камерасы арқылы анықтаған. Ол 19 маусым күні Әбілқайыр хан даңғылы бойында өткен бақылау шарасы кезінде қолға түсті. Бүгінде Toyota Camry маркалы автокөлікті тізгіндеген тұрғынның берешегі 599.880 теңгені құрайды. Жүргізушіге қатысты әкімшілік хаттама толтырылды. Айыппұл толық көлемде өтелген жағдайда ғана көлік иесіне қайтарылмақ. Айыппұл қазіргі уақытта әлі өндірілмеген және көлік иесінде көлік басқаруға сақтандыру полисі болмағандықтан Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 230-бабы 2-ші бөлімі бойынша әкімшілік хаттама толтырылып, жоғарыда көрсетілген автокөлік Орал қаласының айып тұрағына қойылады. 2023 жылы жайық жағалауындағы жайқалған баққа ағымдағы жөндеу жұмыстары жасалмайтын болды. Бұл туралы Орал қаласы әкімінің орынбасары Жандос Дүйсенғалиев мәлімдеді. Жөндеуді қажет ететін тынымбақтың жұмысы неліктен кейінге шегерілгенін арна тілшісі анықтап көрді. Жайық өзенінің іргесінен 2012 жылы салынған жасыл бақ шаһар тұрғындарының сүйікті орнына айналған еді. Соңғы жылдары демалыс орнының келбеті оралдықтардың көңілінен шықпай келеді. Жылда ағымдағы жөндеуден өтетін жағалауда биыл құрылыс жұмыстары жүргізілмейді. Оған себеп жайық жағалауын қайта жаңғырту жобасын дайындау жоспары бекітіліпті. Осы жылы өзіңіз білетін тағы да жартылай суға кеткен болатын бұл тынымбақ. Сәйкесінше біз ойланып мамандармен ақылдасып, жаңа қаламыз урбанистермен, сонымен қатар жобалаушылармен ақылдасып, бұл тынымбаққа толықтай экспертизадан, сараптамадан өткен жобалық сметалық құжаттама жасақтау керек деп шештік. Яғни бұл қайта құру жұмыстары болып саналады, реконструкция. Сәйкесінше бұның құны да өте көп болады. Жайық жағалауында 7 жыл бойы мердігер мекеме абаттандыру жұмыстарын жүзеге асырып келген. Биыл мерзімдік жұмыстың аяқталуына байланысты өзгеріс енгізілгелі отыр. Мамандардың айтуынша, қайта құру жұмыстарында сапаға көңіл бөлінбек, өткені демалыс орны бірнеше мәрте тасқын судың астында қалды. Құрылысшылар болса, зардабымен әлі де күресіп әлек. Биыл толықтай жөнделмейді. Жаңағы құлап жатқан барлық керамогранттерін біз алып тастаймыз. Жаңа қауіпсіздік мақсатында алыпты, қазір өзіңіз көріп тұрғандай демонтаждау жұмыстарын бастап кеттік. Бәрін алып, бір жерге жинап қоямыз. Жаңғырту жобасына сәйкес жайық жағалауының аумағын кеңейтіп, айналасына алаңдар салу жоспарланған. Дәлірек айтқанда, балалар ойын алаңы, спорттық нысандар салу көзделіп отыр. Жандос Дүйсенғалиевтің сөзінше, биыл жобалық сметалық құжаттама дайындалады. Соның нәтижесінде жұмсалатын қаржының мөлшері белгілі болмақ. Болжам бойынша жоба құны 1 миллиард теңгеге жуықтауы мүмкін. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.